Бүгін, яғни шілденің бірінен екісіне қараған түн барша мұсылман жамағат үшін қасиетті қадыр түнін қарсы алмақ. Бұған орай Қызылжар орталық мешітінде қызу дайындық жүргізіліп жатыр. Осы жерде Түркиядан келген қариялар қасиетті түнді қарсы алушы жұртшылыққа Құран сүрелерін оқымақ. Мейірім шапағатқа толы Рамазан айының әр сәті қасиетті. Оның ішінде мұнайдан да артық қадыр түнінің орны бөлек. Бұл түні жер бетіне періштелер түсіп, шын ниетпен тілек тілегендер Алланың шапағатына бөленеді делінген. Қадірлі түнді қарсы алуға қаламызға арнайы Түркия мемлекетінен екі қари келіпті. Қонақтар жұртшылыққа арнап Құран сүрелерін оқымақ. Айту керек, бүгінгі түні мешітте қадыр түнін қарсы алуға келген 2000-нан аса жамағатқа ауызашар дәмі берілмек. Қадыр түнде ұйықтамаудан мақсат бір теледидар көріп, не болмаса бір компьютерде отыру емес, керісінше құлшылықта болу, дұға тілекте болу. Әрбір адам баласы бұл түнді қадір тұтып, соның сауабын үміт етіп, құлшылықпен өткізетін болса, пайғамбар сам айтқандай, оның тақатыма мизамбек дейді, оның Аллаһ тағала бұрынғы күнәлерін кешіріп жібереді дейді. Серік Мырзаев қаламызға Алматы қаласынан келген мейман. 53 жастағы азамат өмірінің кейінгі 18 жылында намаз оқып, Құдайға құлшылық етіп келеді. Жыл сайын ауыз бекітуді де дәстүрге айналдырған. Пенде болғаннан кейін біз Алланы мойындауымыз керек. Абай атамыздың керемет әдемі сөзі бар. Алланың өзі дұрыс, сөзі дұрыс, рас сөз еш уақытта жалған болмас. Сол себепті біз мұсылман үмбеті болғаннан кейін осындай Алланың берген шапағатты, рахымды күндерін пайдалануымыз керек. Құлшылығымызды арттыруымыз керек. Қадыр түнінде рухани дүниемізді байытатын діни кітаптар оқып, діни сауаттылығымызды арттыруға бағытталған бейнефильмдер мен бағдарламаларды көрумен өткізуге де болады. Түні бойы дастархан жайып қою шарт емес. Түннің барлығын ғибадатпен өткізе алмайтын кісілер тым болмаса, түннің бір бөлігін құлшылықпен, ізгі амалдармен өткізуіне болады. Тоқжан Ақмағанбетова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.